Аллахка каршы чыкканга дейин шайтан периште секилди эди. Ол да периштелер испетте Аллахка кулчулук жасап айтылган буйрукторду орундайтын. Алайда периште секилди нурдан жаратылмагандыктан өз дәрежесин сактап калатын кепилдиги жок эди. Нурдан жаратылган периштелердин дәрежелери турак эди. Жогоруда айтып өткөнүбүздөй периштелердин басты касиети сол. Олар Аллах тагалага каршы келмейди. Буйругуна калтыксыз багынып өздөрүнө тапшырылгандарды гана орундайды. Адам алейхиссаламга сажда этүү буйрулганда шайтан такапарлыкка басты. Сүйтүп онун бет пердеси ачылып калды. Шайтан такапарланып мен одан артыкмын, ону топурактан ал мени оттан жараттын деди. Негизинде аятта иблистин каршы чыккандыгы айтылады. Имам Шибилидин сөзүнө сүйөнсөк, осы каршылыгынан кийин иблиске шайтан деген ат тагылып, кыямет кайымга дейин өмүр сүрүүгө уруксат алады. Әрі оларға алдарынан, арттарынан, оң жақтарынан, сол жақтарынан келемін, алдап арбап, тура жолдан тайдырамын және олардың көпшілігін шүкіршілік етпейтіндігін көресін дейді. Егер шайтан жаратылмаса, адам жаратылысының да ешқандай мәні болмас еді. Өйткені күнә істемейтін шайтанның азғыруына түспейтін періште тәрізді Аллах тағаланың сан мыңдаған мақұлықтары бар. Аллах тағала адамды өсімдіктер мен жануарлардан ерекше өзінің құдайлық сипатын паш ететін өнер туындысы етіп жаратқан. Сондықтан адам бойына дарытқан бүкіл қабілеттерді жетілдіріп шыңдау үшін оған қарсылас ретінде жын шайтандарды қоса жаратқан. Солардың тұзағына түспеу үшін адам әрдайым абай болып сақ өмір сүреді. Себебі бұлар адамды кез келген сәтте тура жолдан тайдыруға тырысады. Өзіндегі тәкаппарлықтың құрбаны болған шайтан әрбір ісін саналы түрде істейді. Адам баласы мәре сызығын бірінші болып өтіп жеңімпаз атану үшін өзінің көлеңкесіндей артынан қалмайтын ежелгі дұшпанын шанына да жуытпай, үздіксіз жүгіріп одан әрдайым алда болуы керек. Егер адам баласын осылай қамшылап отыратын қарсыласы болмағанда, ол осыншалықты беріліп жарыспас еді. Сөйтіп адами қасиеттері мүлдем жетілмей қалар еді. Адам баласы ең жоғарғы мәртебеге осы ежелгі дұшпанымен күресуінің арқасында жетеді. Осы бәсекелестіктің нәтижесінде қаншама Абу Бәкірлер, дәл осы күрестегі әлсіздігінен қаншама Абу Джахилдер дүниеге келді. Негізінде шайтанның жаратылуында жамандық жоқ. Керісінше оның артынан ілесіп, оның айтқанын істеген адам жаман істейді. Әрдайым қылмыс істеген адам күнәлі. Ал қылмыста қолданылған пышаққа немесе қаруға күнә тақпаймыз. Сондықтан басты қылмыскер қылмыс істеген адам. Міне шайтан да жаман іс істеген адамның қолындағы құрал іспетті. Демек күнәлі кісі осы құралды қолданған қандықол ақымақтар. Расында да нәпсісін тізгінде алмаған пенде айлакер. Шайтанның алдауына көніп күнә жасайды. Олай болса жамандықтың негізгі себепкері шайтан емес, шайтан мен жаман істер қарапайым себептері. Негізінде жамандықтың басты себепкері адамның өз еркі. Шынында адам шайтан бар болғандықтан емес, өз еркінімен жамандық істейді. Адам баласы барлық нәрсені өзінің таяз түсінігімен таразылауға бейім. Негізі, мәселенің мәнісі ол ойлағандай бола бермейді. Аллах тағала әрбір нәрсені оның жалпы оң нәтижелері мен пайдаларына негіздеп жаратады. Мысалы, отқа қолымызды соссақ күйдіреді. Осыған қарап отты мүлдем зиянды деуге бола ма? Түптеп келгенде оны зиянды етіп тұрған біздің өзіміз ғой. Тіпті осындай кішігірім зияны болса да, біз жалпы нәтижелерге қарап оттың пайдалы әрі қажет екенін ұғынамыз. Электр тоғы да жаңбыр да осындай. Аллах тағала бір нәрсені жарататын кезде жалпы нәтижелеріне қарайды. Міне шайтанның жаратылысы осындай. Жалпы нәтижелерге негізделеді. Абу Джахилдің өз еркінімен тозаққа ұмтылуына да Абу Бәкір сияқты мыңдаған әулие, яғни кәміл мүміндердің рухани тұрғыдан жетіліп, жұмаққа көтерілуіне де шайтанның ықпалы бар. От, электр тоғы және жаңбырдың үлкен пайдаларын шетке ысырып қойып, олардың болмашы зиянына бұлар керек емес деп айта аламыз ба? Әсте олай емес әрине. Дәл сол секілді шайтан неге жаратылды деп те айта алмаймыз. Кейде бүкіл ағзаны үлкен қауіп-қатерден сақтап қалу үшін ірін деген саусақты немесе қолды кесеміз. Сол сияқты көптеген пайдасы бола тұра біршама жамандығына қарап шайтанның жаратылуына қарсы шықпау керек. Әскерлеріміз қырылып жатыр деп әскери қызметті доғарып соғысқа барудан бас тарта аламыз ба?
Сол секілді шайтанның алда барбауы мен келтірген зияндары пайғамбардың имандылық жолында жеткен жетістіктерінің мында біріне татымайды. Бұл қалай сонда? Шайтанның алдауына сеніп қаншама адам тозаққа кетіп жатыр емес пе дей алмаймыз. Өйткені аз ғана иманды кісілер көптеген имансыз адамдардан артық. Себебі сапа әрдайым саннан жоғары тұрады. Өзіңіз ойланып қараңызшы. Бір адамның өмірі маңызды ма, жоқ әлде мын жәндіктікі ме? Құрманың топыраққа көмілген мын дәннен 11-і ғана өніп шықса, ал қалғаны топырақтың астында шіріп кетсе, онда 989 дәнді шіртіп, 11 құрма ағашына ие болғанша, мын дәнді қолымызда ұстап, отырғанымыз артық еді ғой деп айта аламыз ба? Шайтан ешқашан иманы кәміл жанды күпірлікке салып, оның Аллах пен елшісіне деген махаббатына селкеу түсіріп, ғибадатының беріктігіне әсте кедергі бола алмайды. Өйткені мүмін әрдайым үздіксіз рухани даму үстінде Аллахқа жақындай түсуде. Осы жағдайда шайтан ең болмаса оған соңғы тұзағымды құрайын, уәсуәсіммен оның жүрегін ластайын, құлшылығындағы қыласын мұқалтуға тырысайын, бәлкім оның бетін өзіме қаратармын, сөйтіп бұрын мұндай нәрсе болмайтын еді деп уәсуәсаға көңіл бөлер. Түбінде әйтеуір берілер деген үмітпен азғыруын қоймайды. Намаз оқығанда басқа уақытта есіне түспеген нәрселерді есіне салады. Дәрет алып беті қолын жуып болған соң, апырай аяғымды жудым ба, басыма мәсіқ тарттым ба деген күдікке түсіріп қайтадан дәрет алдырады. Осылайша мүмін қайта-қайта дәрет ала береді. Сөйтіп бірте-бірте дәрет алу да, өзге құлшылықтар да оған ауыр соға бастайды. Аллах тағала сақтасын. Сонында бәрін де тастап кетеді. Ақыр аяғы шайтанның ермегіне айналады. Ғибадатпен қатар иман негіздеріне қатысты мәселелерде де адам түрлі күдік күмәнға тап болуы мүмкін. Кейде шайтан күнәларды әспеттеп, қызықтырып пенденің ойын аздырады, бара-бара ақылға көнбейтін азғынға айналдырып жібереді. Адам шайтанға берілмей күресу арқылы жұмаққа кіруге лайықты дәрежеге жетеді. Тіпті әлі мына өмірде жүргенде ақ Аллах тағаланың игілігімен, жындармен жүздесіп, періштелермен достасатындай рухани өседі. Ғайып әлемінен келіп кеткен ақиқат нұрына көзі қанығады. Дегенмен адам бойында осал тұстары да жоқ емес. Оны жақсы білетін шайтан бүкіл күш жігерін осы тұсқа жұмылдырып, адамды тура жолдан тайдыруға күш салады. Адамға ізгі мақсатпен берілген тән құмарлық, ашу, ыза, кек, ақыл, күш, қайсарлық тәрізді қасиеттер егер иманға бағындыра алмаса, шайтан оны дереу өз мүддесіне пайдаланып, адамға кесір етіп қолдана бастайды. Мысалы, адам нәпсіге берілгенде ар-ұяттан жұрдай болады, ал адамның періштелік сипаты жетілген кезде нәпсіні ұждан басқара бастайды. Шайтан өзін адамға сездіртпеу үшін әрқашан оның нәпсісін алға салады, ал арға ұжданға көп жолай бермейді. Өйткені ары мен ұжданы биік адамға шайтанның көзі өтпес анық. Адам жүрегі Аллах тағалаға қатты берілген мезеттерді оның көңіл сарайы әркез шайтанға жабық тұрады. Бұндайда амалын асыра алмаған шайтанның мысы құриды. Адам көкірегіндегі періште мен шайтанға тиесілі орындардың бір-біріне жақындығы сондай, олар бір-біріне әркез ықпал етіп отырады. Мысалы, шайтан бықсытқан түтін періштелік жақтың да мазасын кетіреді. Жоғарыда айтып өткеніміздей, шайтан құмарлықты түрткілеп адамның нәпсісін қоздырады, күнәға бас ұрғызады. Шайтанның тұзағына түскен адамның жан дүниесінің астан кестені шығып, адамды қасиетінен айырылады. Алайда шайтан адам баласына жаман істер жасатса да, өзінің жаман пиғылын сездіртпейді. Шайтанның Аллах тағалаға дұшпандығы мен адамды қалай тура жолдан тайдыратыны жайлы қасарса айтқан сөздер Құранда баяндалған. Шайтан алдыдан келіп, адамның болашақ жайлы үміт арманын өшіреді. Өлімнен кейін өмір жоқ деп сендіріп, болашақты қараңғы қасіретке толы етіп көрсетеді. Сөйтіп ақылынан алжасқан бишар адам ислам діні құрыды. Мұсылмандардың дәурені аяқталды. Бұдан былай имандылық қайтып келмейді, қайта тірілмейді деп айтқанын өзі де білмей қалады. Осылайша шайтан біздің өткен өміріміз бен болашаққа қатысты ойларымызды өзгертіп, үмітімізді бір жолата сөндірген соң бізге ол мынадай жан түршігерлік ақыл кеңес береді.
Өткен кеткеннің бәрі бекершілік. Екінші мәрте өмірге келмейсің. Одан да ойнап күл, өмірдің қызығын көріп қал дейді. Осы орайда мына бір оқиға өте ғибрат аларлық дейді. Омар ибн Абдулазиз, Алла рахметсін, бірде әдемілеп хат жазады. Хатты соңғы рет оқып шыққанда аз сөзбен терең ой жеткізген өзіндегі шешендік қабілетке іштей мақсаттанғандай болады. Осыны сезісімен нәпсіге берілмейін деп дереу хатты жыртып тастайды. Кейде игі амалдарымыз өзімізге іштей ұнап жатса, апырай, ниетіме шайтан араласпады ма екен деп қорқуымыз керек. Дереу Алла Тағалаға сыйынып, оған берген сертімізден таймаған жөн. Ниет өзімізге ұнағанды емес, Алла Тағала бұйырғанды жасау болғанда ғана өз тазалығын сақтамақ. Ізгі амалдардан алатын рухани ләззаттың өзін ақыретке қалдыру қажет.